Қайырлы күн, қымбатты көрермен. Құралайдың құпиясын жалғастырамыз. Бүгінгі тақырып өте қызық болғалы тұр. Тоқал келгенде бәйбішенің берекесі кетеді деген тақырыпты алдық. Мен осы тақырыпты кезінде атақты 19-шы ғасырдың батыры болған Абақ батырдың әңгімесімен бастағым келіп отыр. Абақ батырдың жасы 70-тен асқан кезінде кемпірі қайтқан екен. Сол заманда өзінің баласы өте малды, жанды, байқуатты Дайрабек баласы оған әкесінің көңілі суып қалғанының күннен күнге шөгіп бара жатқанын байқап, бір әйел алып берейін ба деп ойлаған екен. Өзі батыр әкесінің алдына бара алмай, қасындағыларға ауылының үлкендерін әкесіне жіберіпті. Баласының ойын жеткізген ауыл адамдарына Абақ батыр айтқан екен. Маған жас қыз емес, маған жас жігіт алып берсеңдерші деп. Бұған таң қалған ауыл адамдарына шал алжыды ма деген екен. Сонда Абақ батыр айтыпты. Жоға, мен алжыған жоқпын. Баламның байлығы қазір жап жас өрімдей қыз алып беруге жетеді. Бірақ ол қыздың обалын қайтем деген екен. Кәрі кемпірді де алып берер, бірақ екі қарт бір-біріміздің жағдайымызды жасай аламыз ба депті. Ал енді жесір жастау әйелде табылар, бірақ та ол ертең баламның жалшысымен көңіл қосып, байланысып жүрсе, артымнан қанқу сөз еріп, батыр деген атағым қайда қалады деген екен. Одан да маған қасында ермек болатын, серік болатын, әңгіме айтатын, аңға бірге барып, кешкілік екеуміз түрлі аңыздарды, кезіндегі батырлығымызды әңгімелестетін жігіттің болғаны жақсы емес па деген екен. Осы әңгімені оқи отырып, өзіме ойладым. Қазіргінің шалдары жас өрімдей қыздың обалына қарамай, өзінің отбасының берекесіне қарамай, қандай қарекет жасап жүр? Осынысы дұрыс па, әлде бұрыс па? Қазақта тоқал деген сөздің өзін алсақ, тоқ болсаң ал деген секілді. Бұл түбірі тоқ. Ал енді тоқ болмасаң жоқ бол деп айтқымыз келе ма? Бұның өзі де бір күлкілі әңгіме секілді. Бүгін мен тоқал туралы емес, бәйбішелер туралы сөз қозғағым кеп отыр. Себебі бұл екінші әйелге кету, ер азаматтың отбасынан жеруі негізінде бәйбішеге байланысты секілді. Орыстарда мынандай сөз бар. Ер азамат екіншіге кетпейді, біріншісінен алдымен кетеді, одан кейін екіншісіне жолығады дейді. Сондықтан басқаның өмірінде болмай жатқан дүние неге тура сіздің отбасыңызға орын алды? Неге сіздің жарыңыз сізден жиреніп, екінші әйел алмақшы? Бұл қазір қоғамда түрлі бір күйіп тұрған мәселе секілді. Ер азаматтардың басы қосыла қалса, көздері күлімдеп осы әңгімені айтып, тіпті өз отбасына, өзінің жарына шамасы жетпей жатса да, материалды тұрғыдан, моральды тұрғыдан шамасы жетпей жатса да, бір үміттің оты жылт ете қалатынын көздерден көретін секілдіміз. Негізінде айта кетейік, осы жағдайда тіпті тоқал алсын делік. Махаббат үш бірші болған жағдайда үш адамда бақытсыз болатын секілді. Баста ол тіпті бір керемет, гармондар ойнап, көктем, ғашықтық сезім, бірақ та тіршілік деген бар ғой. Қу тіршілік әр қайсымызды да жаншып қоймайды емес па? Сондықтан бұл үш адамды да бақытсыз қылатын секілді. Екі сиыр айран, екі әйел ойран деген сөз бар қазақта. Айранда үйіп отырған отбасын ойран қылатын кім? Бұл ер азамат кінәлі ма, бәйбіше кінәлі ма, әлде тоқал кінәлі ма? Бұл жерде біз кінәліні іздемей, керісінше, тіпті болары болып, бояуы сіңсе де, бәйбішеге бір үміт сыйлайын ба деген ой болып тұр. Бұл өзім бәйбіше болғандықтан емес. Бұл деген екі жақтан да, тіпті үш жақтан да, ер азаматтың да, екінші әйелдің де, бәйбішенің де бір бақытсыздыққа душар болмай, отбасы ойрандалмай, екі жақтың да бала шағасы жетім көңілмен, әйелдер жесір өмірмен қалып қалмас екен деп ойлаймын. Себебі ер азаматтардың бізден қарағанда энергетикалық күштері аз деп айтады. Қыздың 40 жаны бар, әйелдің 40 жаны бар. Ал енді екі әйелдің ортасында екі кеменің басын ұстап суға кетіп жатқан ер азаматтар
елуге еңсермей, орта жасқа келмей, төбенің басына кетіп жатқан секілді. Бұған кінәлі біздер, әйелдер ме деп ойлап қалам. Шашын ағартып, маңдайын жылтыратып қоятын да біздер секілдіміз. Біз ол үшін не істеуіміз керек? Қазіргі заманда өзі тоқал деген бір тренд болған секілді. Тоқал тоғына мәз, бәйбішенің жоғына мәз дейді. Түрлі қазақтың мақалдары осы біздің қазіргі заманның бүкіл психологиясын бір ауыз сөзбен айтып тастаған кезде таң қалмауға болмайды. Тоқал жаман десек, онда атақты Абайымыз қайдан шықты? Құнанбай тоқал алмаса, Абайдай данышпанымыз болмас еді ғой. Қазіргі заманда демография төмендеп жатыр дейміз. Бір жігітке 7 қыздан келеді дейміз. Ондай заманда енді бүкіл шешімді тоқал екінші әйел немесе үшінші әйелде шешіп жатама. Кезінде Рим, ежелгі гректердің заманында, тіпті ежелгі Қытайда да әйелді адам деп есептемеген екен. Тіпті оған бір ат қойып, оның есімі де болмаған екен. Ол бір дүние мүлік секілді бір адамнан бір адамның қолына өте берген. Соның бәрін тоқтатқан осы біздің ислам дініміз. Бұл дінге негізінде қазақта ер азаматқа міндеттемейді 4 әйел алуды. Бірақ та жесір қалған әйелді, жетім қалған балаларды шамасы жетіп жатқан азаматқа алуына болады деп рұқсат етілген. Осыған байланысты қазір тіпті оны басқаша қылып, жасы келсе де, қауқары болмаса да жап жас қыздың обалына қалып жатқандар қаншама. Осындай қиын сұрақты, егер өздеріңіздің көкейлеріңізде жүрген айтар пікіріңіз, ойыңыз болса, бізбен байланыс нөміріне шығып хабарласыңыздар. Ал қазір ұлттық арнада жарнама. Құралайдың құпиясын ары қарай жалғастырамын. Бүгінгі тақырыбымыз тоқал болып жатыр. Енді тоқал үшін жанын береді, байбіше үшін малын беретін азаматтарымыз біздің қазақта қазақ байса қатын алады, өзбек байса там салады дейді. Бұл қанда бар қасиет па, әлде сонау біздің аталарымыздан келе жатқан бір салт па деп ойлаймыз. 70 жыл кеңес өкіметі кезінде бір әйелге бір күйеу, бір күйеуге бір әйел деп нақты сақталған заң кезінде бұндай мәселелер болмаған секілді. Әлде болса да біздің құлағымызға жетпей жатты ма деп ойлаймыз. Десек те бүгінгі біздің осы қоғамдағы белес алып тұрған мәселемізбен қалай шешеміз? Негізі қыз-келіншектерге айтар кеңесім бар. Отбасыңызды құрғаннан кейін біздің көбінесе қателесетін тұсымыз біз ана болғанды қатты қуанамыз. Мына нәзік жанды әйелдердің тіпті кіп кішкентай қыз дүниеге келген кезде қолына қуыршағын алып, әлдейлеп оған бір мейірімін, қайырымын көрсетіп, сондай бір кішкентай сезімін көрсетіп жатады. Бұл біздің қыз-келіншектердің бойындағы табиғаттан берген бізге заңдылық. Біз ана болған ұнайды бізге. Әлдейлеп бөпемізді әлдейлеп айналамыздағы адамдардың бәрін тамаққа тойдырып, оларға жағдайын жасаған сайын біз өзіміз бір әдемі әлемімізде қуанатын секілдіміз. Десек те, бұл психологияда ер азаматқа ана емес, әйел керек екен. Біз өзіміз ойлаймыз, ер азаматымыз бізден алшақтап бара жатқан сайын бала көбейте бастаймыз. Бала көбейген сайын біздің өзіміздің жүрегімізде, біздің денемізде окситоцин деген гормондар көптеп түзіледі екен. Бұл гормон маманың, ананың гормоны. Бұл гормон түзілген сайын ер азамат бізден қаша береді екен. Себебі әрбір ұл бала 13 жастан асқаннан кейін өзінің анасынан қашқақтайды екен. Көшеде 13 жастан асқан ұлыңыздың бетінен сүйіп көріңізші достарының көзінше. Анашым қойшы, мені ұялтпашы деп сізден әрі қарай қашады. Үйде де тіпті еркелетіп түрлі бір аналық мейіріміңді көрсетіп жатсаң, үлкен ұлың әрдайым сенен қашып тұрады. Міне сол секілді. Сіз өзіңіз ана гормонын, денеңіздің бәрі ана болып кеткен кезде ер азаматыңыз сізден қашады екен. Көшеге шығып өзіне тіпті ғашық болатын қызды да іздейтін осыған байланысты екен. Себебі ер азаматтың бойында тестостерон деген гормон бар. Ол гормонды оятатын біздегі әйелдердегі эндорфин гормондары. Окситоцин емес. Ал сіз күнде жылдап күнделікті баланы туып, оны 5-еу, 6-ау, 10-ға жеткізіп жатқаннан сіздің ер азаматыңыз отбасын сақтап қала алмайды екен. Сондықтан барлық бәйбішелерге, қыз-келіншектерге айтатыным, ең бірінші өзіңіздің бойыңыздағы эндорфин гормондарын көбейтіңіз. Бұл деген ғашықтық сезім, бұл деген ер азаматқа деген сүйіспеншілік.
Я, баланы бағуымыз керек, отбасын сақтауымыз керек. Сол үшін де бізге табиғат 40 жанды берген шығар. Сол үшін де біз ерекше мықты шығармыз. Десек те, әрбір әйел шырмауық гүл секілді. Бізге қабырға керек, соған сүйеніп, өсіп гүлдеу үшін. Сол үшін бізге ерзамат керек. Сондықтан кішкене балаңызды, 50% балаңызға көңіліңіздің, 50% жарыңызға арнаңыз. Толыққанды барлық дүниеңізбен, бүкіл жүрегіңізбен, бар көңіліңізбен балаға бөлініп кеткен кезде сіздің ер азаматыңыз шеттеп қалады екен. Ал ертең ол тоқал алам деп көлгірсіген кезде сіз артта қалып қаласыз. Ол кезде өкініп қаласыз. Пойыз әлдеқайда өтіп кететін болады. Сондықтан барлық сіңілдеріме, жаңадан отау құрып атқан қыз-келіншектерге айтарым, бәрін тепе-тең бір баланста ұстаңыз, гармонияда ұстаңыз. Жаңағы мен айтқан окситоцин гормонын, аналық гормондарыңызды кішкене азайтыңыз. Дәл қазір осы біздің тақырыбымызға арнаған, байланысқа шыққан көрермен бар екен, сұрағын арнаған. Алло, сәлематсыз ба? Сәлеметсіз бе? Сәлематсыз ба? Тыңдап тұрмын. Айта берейін ба? Айта беріңіз, сіз тікелей эфирдесіз. Иә. Сәлеметсіз бе? Сәлематсіз ба? Құралай ханым, бүгінгі нем өзекті тақырыпты қозға отырсыздар, олар енді шыны керек сіздің бағаны айтқан гармон, әйелдің жаңағы. Еркекке көңілі бөлмеу деген бұл шынымен өз басымыздан кетіп жатқан қателіктер, әйел басынан өтіп жатқан қателіктер. Оны енді келесі осы телевизор көріп отырған әйел қауымы сақтап түйіп жүрер деген ойдан айтып отырмын. Мен де сізге қосылып ол өз басымнан өтті осылай. Өз басыңыздан өтіп жатыр ма, әлде өтіп кетті ма? Өтіп кеткен, иә, бір 5-6 жыл болды деген болады. Неге десеңіз, мен жаңағы жұмыс істеп, жаңағы көңіліңізді бөлмей отбасыңызға. Иә. Осыны ол еркекте сол өзіне менен несін ала алмағасын, қажетті дүниесін басқадан іздей бастады. Бірақ кезінде сол қызбен жүрген несімен кездесіп, телефон арқылы, бірақ кездесуге келе алмады. Бірақ телефон арқылы түсіндіріп, арамызға түспеуін өтініп, осылай семьясы бар, менің жолдасым. Енді олар да кішкене алдау тұрған ғой ол қызды. Осындай ажырасып кеттім, қанша жыл болды деп арамыз. Сонымен одан өзінің жаңа несін іздеген сол керек нәрсесін. А мен керек кезінде оған сондай өзіне көңіл бөле алмағаным үшін мен енді сіздің қазіргі тақырыбыңыз өте орынды деймін. Осы сізді көріп отқан бүкіл жаңағы қыз келіншектер өздеріне бір не қажет нәрсе деп сізден түйіп отырар деп ойлаймын енді. Рахмет. Көп рахмет, хабарласқаныңызға көп рахмет. Негізі айта кетейін, қазіргі біздің осы нарық экономикасында конкуренция деген өте күшті. Конкуренция сапаны көбейтеді. Көбінесе бұл, мен енді қоғамдағы қанша бұл қыз келіншектерге ұнамайтын болса да, бұл тоқал деген тақырып конкуренцияның сапаны күшейтеді. Әйел адамдар кеңес өкіметінде бір әйелге бір күйеу болған заманда бір ғана бала, екі ғана бала, ары кетсе үш баланың өзі көп болған. Ал енді қазір қарайықшы, 4 бала, 5 бала, 6 бала дегеннің өзі де бізге таң емес. Сондықтан мына отбасындағы әйелдердің сапасын күшейтіп атқан секілді. Конкуренция болған кезде әрдайым әйелдер өзін сақ ұстайды. Мықты ұстайды. Әрдайым жаңағы килограмдар, келелер майларымыз жиналып кетпейтіндей, әрдайым әдемі көңілде, әдемі жоғары бір нотада, керемет көйлектерімізбен, сымбатымызға, түр сымбатымызға, ақыл парасатымызға, түрлі тренингтерге барып, түрлі кітаптарды оқып, тілдерді үйреніп, тіпті кәсіпке де пысық болып алғанбыз. Бұның бәрі конкуренцияның арқасы деп ойлаймын. Сондықтан таяқтың екі ұшы бар деген секілді, бұның да жақсы жағы бар секілді. Әрдайым бізді бір бос қалыпта, жайбарақат, бір беймарал өмірден мына бір мықтылыққа, күштілікке, көптеген бала табуға, тіпті демографияның өсуіне де осы тоқал тақырыбы тіпті дұрыс келетін секілді. Мен келіспейтін де қыз-келіншектер бар шығар. Егер келіспейтін болсаңыз, конкуренцияға сай болыңыз. Әрдайым жасыңыз 30-ға келсе де, 40-қа келсе де, жап-жас қыздардан үлгі алыңыз. Сіз кешегі iPhone 4, iPhone 3 деген секілді ескі телефондардың, гаджеттардың маркалары секілді артта қалмай, дәл бүгінгі соңғы модельдегі ең мықты әйел болыңыз. Тіпті енді қандай кеңес айтарымды да білмей тұрым. Тағы бізге байланысқа шыққан көрермен бар екен. Алло, сәлематсыз ба? Алло, сәлематсыз ба? Құралай ханым, сәлеметсіз бе? Сәлематсыз ба? Тікелей эфирдесіз, сұрағыңызды қоя беріңіз.
сұрақ дегенде мен бір қыздарға, әлі тұрмысқа шықпаған қыздарға не айтайын деп едім. Ақыл кеңесіңізді айтып жіберіңіз. Да, ақыл кеңесі айтайын деп едім. Мысалы, қазіргі таңда көптеген ер азаматтарымыз бар, үйленбеген, әйелі үйленіп ажырасқан. Сұрақты мысалы, үйі жоқ. Оларға ондай үйі жоқ, жағдай жасалмаған ер азаматтарға қыз келіншектер тұрмысқа шықпай ақ қойсын деп кеңес берер едім. Неге? Неге олай кеңес беріп тұрсыз? Себебі мен өзім сондай болдым да. Мысалы, бірге, бәрін екеуміз бірге жасаймыз деп. Сондай үмітпен шығасың, бірақ та ер азаматқа всегда условия керек екен. Ал ол условияны мысалы ол әпкесіменен алуы мүмкін, кетіп қалады. Мысалы, бірге жер алып үй саламыз десек, ол жерде ол стройканың басында жүрмейді да. Сөйтіп барлық жаңағы ауыртпашылық әйелдің мойнында қалады. Енді ол сонымен строитель болып кетеді жаңағы әйел. Одан кейін ол условиясы жасалмағаннан кейін енді ол басқа тоқал аламын деп айтады да мысалы. Соғым қарай қарайтын. Енді сізді түсініп отырмын. Негізі сіз мына енді қатты айтсам кешіріңіз, құлдық санаға өтіп кеткен секілдісіз. Күйеуге табынып кеткен секілдісіз. Күйеудің жағдайын жасай берген сайын, оған табына берген сайын, жаратушыға емес күйеуге табынып кеткен кезде сіз енді кешіріңіз, аяқтың астындағы шұлғау болып қалатыныңыз да осыдан. Әйел адамның энергетикасы түскен кезде, әйел адам өзіне өзі сенімділігі төмендеген кезде, өзінің бағасын білмеген кезде, оның үстінен әрине әйел алынады. Оны әрдайым шеттете беретін болады. Сіз қазір үйді де салғыңыз келіп тұр, жағдайды да өзіңіз жасағыңыз келіп тұр. Бірақ сіз нәзік жандысыз ғой. Сіз әйелсіз ғой. Сізге әйелге ер азамат жасап беру керек. Үйді де, күйді де, бүкіл алып беретін үстіңізге, киіміңізге дейін. Соны сіз өзіңіз жасағыңыз келіп тұр ғой қазір. Өзіңіз бәрін үй салайын. Бүкіл жауапкершілікті сіз оған жаңағы өзіңіз бағаңыз төмен болғаннан кейін, өзіңіздің энергетикаңыз төмен болғаннан кейін сіз оған соны істете алмай да тұрсыз бір шетінен. Араңыздағы бірінші жағдайды жасап алу керек. Мейлі сіздің үйіңіз болмаса да, екеуіңіздің араңыздағы болатын бүкіл сезім осыған байланысты. Тіпті кейде қарап отырасың, ешқандай оқымаған да, ешқандай бір әдемілік тұр сымбаты болмаса да, бір кәдімгідей азаматты үйіріп алып отыратын әйелдер болады. Бұл деген ол әйелдің өзінің пысықтығына, әйелдің ой парасатына, әйелдің энергетикасына байланысты. Сіз өзіңіз ешқандай оны жігерлендіре алмағаннан кейін, оған деген өзіңіздің көңіліңізді білдіре алмағаннан кейін, ол әрине сізге түк те жасағысы келіп тұрған жоқ. Сол үшін де ол қасыңыздан қашырып отырсыз. Әйел деген гүл болу керек дейді. Бал арасы гүлді іздейді, бал шығарады. Ал енді әйел шыбын іздейтін жаман нәрсе болған кезде мені әйелдің бағасы түседі дейді. Сондықтан әрдайым өзіңіздің бағаңызды біліңіз деп айтқым келеді. Әрдайым өздеріңіздің сенімдеріңізді күшейтіңіз деп айтқым келеді. Тақырыбымызды уақытымыз аз болғаннан кейін аша алмадым деп ойлаймын. Бұдан кейін тақырыптарды өрбітетін боламыз эфирлерімізде. Әрдайым бізбен бірге болыңыздар. Ұлттық арна қосулы болсын. Әлем сізбен әдемі болсын.